бүгіннің ролі, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы. Портфолио. Портфолио қазіргі заманғы білім беруде тиімді оқыту технологиясы болып табылады. Және маңызды педагогикалық міндеттерді шешуге көмектеседі. Портфолио оқушының білім алудағы белгілі бір кезеңде бір немесе бірнеше пән бойынша жетістігін ілгерілеуін, оқудағы нәтижені көрсететін жеке жетістіктерін мақсатты түрде жинақтау болып табылады. Оқушы портфолиосының құрылымы бойынша мынадай ұсыныстар бар. Титулдық парағы бірінші, пән бойынша бөлгіштер, бөлім ортақ тақырып бойынша 90-дық жиынтық бағалау бойынша орындалған жұмыстар, мысалы жазба жұмыстары, практикалық жұмыстар, презентациялар, эссе және тағы басқа, бағалау критерийлері мен балл қою кестелері, күнделікті оқу үдерісі кезінде орындалған және оқу жетістігінің нәтижесін көрсететін жұмыс үлгілері, ұсыныстар, пікірлер, мұғалім тарапынан берілген кері байланыс, оқушы рефлексиясы, портфолионың үлгісі оқушының жасы мен пәнге байланысты болады. Портфолио жаңа оқу технологияларымен таныстыру, қосылу механизмін үйрену, кіріспе және портфолио бағалары, берілген технологияның өзін бағалау, өзара бағалау және оқушылардың оқудағы жетістіктерін бағалау мүмкіндіктеріне анықтама. Бұл бақылау-бағалау іс-әрекет жүйесіндегі портфолионың орны мен рөлі тақырыбында қарастырылатын мәселелер. Күтілетін нәтижелер. Тыңдаушылар портфолионың мәнін, құрылымын, жиналу бірліктерін, портфолио қолдану механизмі, құрылу алгоритмі және портфолио бағаларының тәсілдерін білетін болады. Оқытудың құзыреттілік бағдарлық аймағында портфолио жұмысының бағалау критерийін анықтай алады. Анықталған критерийлерге байланысты портфолионы иеленушілер өзін және өзара бағалау дағдыларын үйреніп, оқу процесінде берілген технологияны ендіру жұмыстарын ұйымдастыра алады. Ассоциация әдісі орындалу жүзеге асыру қадамдары. Бірінші қадам қағаздың ортасына қарай шеңбер сызып, ішіне портфолио сөзін жазу керек. Екінші қадам портфолио сөзімен ассоциацияланатын, яғни соған қатысты, портфолио сөзіне қатысты және оның мағынасына ұшатын сөздерді шеңберге жазу керек. Екіде және топта болады. Үшінші қадам топ ассоциациясын таныстырып презентациялайды. Келесі анықтау тест әдісі. Төмендегі берілген сөздердің ішінен сіздің ойыңызша портфолио сөзіне жақын келетін ассоциацияларды таңдап, өз ассоциацияларыңызды толтыруыңыз керек. Жұмыс онтологиясы, тапсырмалар блогы, жетістіктер көрмесі, құрастырушы, жинағыш, копилка, мұражай коллекциясы, фотосуреттерді жинау, құжаттар пакеті, сызбалар, эскиздер папкасы, мәтіндер жинағы. Келесі әдіс ашылған дәріс әдісі, развернутая лекция. Орындалу жүзеге асыру қадамдары. Бірінші қадамда аудиторияны жұптарға бөлу, жұптарға мақсатты тапсырма беру, дәрісті тыңдап отырып, біреу өз тізіміндегі портфолио сөзіне ассоциацияларды белгілеу арқылы белгілеп отыру керек. Олар солармен жазылған және олар қарсы минустармен белгілеу. Екіншісі тізімде жоқ, бірақ дәрісте бар портфолио сөзіне басқа да ассоциацияларды жазады. Екінші қадам портфолио оқу технологиясы дәрісін оқу. Италия тіліндегі әдемі сөз портфолио жай ғана портфель деп аударылады, бірақ педагогтардың мектеп қолданысынан жойылып кетті деуге болатын рюкзактармен, не қатаң стильді киіз дипломаттармен, не әртүрлі сөмке пакеттермен алмастырылған оқушы портфелін айтпайды. Портфолио портфелі бүгінгі таңда шын айтқанда материалдық зат емес. Ол оқушының оқу танымдық бағытындағы ұйымдастыру процесі және формасы. Ол нәтижесінде оқу бірлік артефакторларын таңдап талдау жасайды. Портфолионың жалпы анықтамасы бұл бір автордың жалпы тақырыптармен қамтылған жұмыс сериясы. Оқу портфолиосы терминін түсіндіретін және нақтылайтын анықтамалардың бірнеше қатары бар. Оқушының жұмыс жасау антологиясы оны таңдауда оның қатысуын сонымен қатар оларды талдау және өзін өзі бағалау. Берілген пән бойынша бірнеше пән болуы мүмкін, белгілі бір оқыту мерзіміне 90, жарты жыл оқушының оқу жетістіктерін көрсету,
оқушы жұмыстарының коллекциясы оқу қорытындылары бойынша көрсету ғана емес, сонымен қатар жеткен жетістіктер мен күш жұмсауы және бұрынғы қорытындылармен салыстырғанда білімдегі айқын прогресс. Мұғалім және оқу мен білім мониторингі дағдысын және өзара арақатынас үшін қолданылатын жүйелі және арнайы ұйымдастырылған дәлелдер тізбегі. Оқушының жеке бас жетістіктерінің белгілі бір анық уақыттағы аутентикалық бағаларына көңіл аудару және жиналу әдісі, оқушының оқу нәтижелерінің жүйелі үздіксіз бағалары және өзін бағалауға арналған мақсатқа бағытталған формасы, әртүрлі іс-әрекеттер, оқу, шығармашылық, әлеуметтік, коммуникативтік түріндегі нәтижелердің есептеу әдісі, алдын ала жоспарланған және арнайы ұйымдастырылған құжаттар мен материалдарды жеке жинақтау, іріктеу оқушы күшінің әртүрлі саладағы жетістігі мен динамикасын көрсетеді. Үшінші қадам – ойды, идеяны толықтыру. Жұмыңыз бен тізімдерді алмастырыңыздар, дәріс нені қамтыды, нелер қосылды. Төртінші қадам – портфолио ассоциациясы тыңдаушыларына қосымша. Келесі ротация әдісі – орындалу жүзеге асыру қадамдары. Бірінші қадамда топ 4 топшаға бөлінеді де, әр топ 10 минут ішінде өз түсі бар маркермен өз сұрағына жауап береді. Біреу жеке, кейін топта. Портфолио кімге және неге керек? Портфолионы жинау бірліктерімен құрылымы қандай? Портфолио жинау механизмі қандай? Қосылу материалдар жинау, онымен жұмыс, портфолионы сақтау. Портфолионы қалай бағалау? Екінші қадам, мұғалімін белгісінен кейін әр топ сағат тілінің бағыты бойынша өзара сұрақтары бар атмандармен алмасып, 7 минут ішінде басқа топтың сұрақтарын толықтырады. Сұрақтармен алмасу және оларға жауап беру әр топқа өз сұрақтары бар атманның келгенінше созылады. Үшінші қадам, топтың жұмысын презентациялау, жұмыс нәтижесін. Топтағы жұмыс мектептегі оқу процесіне портфолио оқу технологиясын енгізу ұсыныстарды талдау. Оқытудың құзыреттілік бағдарлық аймағындағы портфолио жұмысын бағалау критерийінің өлшемінің жасалуы, белгілі бір критерийлерге өлшемге сәйкес портфолионың иеленушілерді жеке және өзара бағалау. Келесі әдіс жолная пилавит, оюлы ара әдісі. Орындалу жүзеге асыру қадамдары. Бірінші қадамда жоғарыда анықталған төрт топқа зерттеу үшін төменде көрсетілген олардың жауаптарымен сәйкес сұрақтары беріледі. Портфолио кімге және не үшін керек? Портфолионың жинау бірліктері мен құрылымы қандай? Портфолионы жинау механизмі қандай? Қосылу материалдарды жинау, онымен жұмыс, портфолионы сақтау, портфолионы қалай бағалау керек? Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.